Полицейлер мен еріктілер синтетикалық есірткі сатушылармен күресті күшейту мақсатында телеграм ботты іске қосты. Енді қала тұрғындары мен азаматтар есірткі сатушылар мен жарнамалаушылардың мекен жайы туралы ақпаратты арнайы қосымша арқылы хабарлай алады. Бүгінде қаладағы есіз үйлер мен ескі ғимараттар сыртынан түсініксіз жазуларда байқап жүрген боларсыз. Ол жазулардың түп-төркіні адамды құрдымға кетіріп, өлімге келеді. Бұл синтетикалық есірткі сататын интернет ресурстарының мекен жайы. Синтетикалық есірткінің кең таралғаны соншалық, олардың қазіргі кезде түр-түрі бар. Бұл кеселдің адам психологиясына санаулы секундта өте қатты әсер ететін неврология ғалымы баяғыдақ дәлелдеп берген. Қоған белсенділері есірткінің бұл түрімен күресудің қиындығын айтып, синтетика саудасының белең алып бара жатқан ескертіп, дабыл қағуда. Жас ұрпақты кейін керісінше тәрбиелеу керек. Егер қоғамда осындай олқылық көріп жатсаң, полицияға хабарла мүмкіндігінше өз басыңның бірінші қауіпсіздігін қамтамасыз ете отырып, полицияға көмектес және қоғамда осындай адамдардан тазартуға көмектес деген бір бастама болу керек. Біз осы бастамаға түрткі болдық деп ойлаймын. Өйткені телеграм бот аштық. Стоп синтетик атырау деген ол телеграм боттың ерекшелігі анонимді түрде қабылдайды өтініштерді. Яғни сіз телефон көрсетпейсіз, жеке басыңа қатысты ешқандай ақпарат берілмейді. Біз ол адаммен кері байланыс алмаймыз, бірақ телеграм-боттың бір талабы жаңағы өзі көрсеткен ақпараттың фотосы немесе видео дәлелдемесі болу керек. Біз бекерден бекер полициямен бірге шаппауымыз керек. Сондықтан нақты фактілер көрсетілген жағдайда біз әрекет ететін боламыз. Елімізде синтетикалық есірткі дейтін ұғым осыдан 7-8 жыл бұрын пайда болды. Алғашында Қазақстанға темекі қоспалары бар, спайс келді, уақыт өте түтіні жоқ темекі, снюс саудаға шыға бастады. Кейіннен есірткі әлемін кристалл, жылдамдық, ваннаға арналған тұз деген түрлі атау жамылған синтетикалық заттар тез жаулап алды. Ең сорақысы, бұл тәуелділердің дені жастар. Есірткі бизнесіне қарсы іс-қимыл басқармасы сол полициядағы бізбен бірге жүр, жұмыс жасап жатыр. Жігіттерге үлкен рахмет, жаңа бояуларды алып, балончиктермен бояп жүр. Бірақ мен ойлаймын, жаңағы бояуды ол жазуды кетіргенмен нашақорлық бірден тоқтай қоймайды. Өйткені кеше мен жаңағы кризистік орталықта әйел адамдармен кездестім. Осы өмірлік қиын жағдайға тап болған, олар айтып отыр. Махамбет ауданының өзінде біз ауыл болып күресеміз дейді, иә. Түнде осындай жазуларды кетіріп тастаймыз, бірақ таңертеңгілік ол жазу қайтып шығады дейді. Өйткені спрос дейді, ол сұраныс бар жерде ол нәрсе болады. Есірткі саудасы ол әлемдік проблема ғой, сондықтан оны бір күнде жоя салу мүмкін емес. Біз де жоя алмаймыз оны қоғамдық қор ретінде. Бірақ біздің мақсатымыз, тағы да айтамын, ол профилактика, жастарды осы бәледен аулақ ұстау. Егер сұраныс болмаса, ол жерде ұсыныста болмайды деп есептейміз. Биыл өңірде есірткімен қатысты 60 қылмыс тіркелген. Олардың арасында жасөспірімдердің көбеюі мамандарды алаңдатып отыр. Серік Жексенбайұлы, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.